Микки. Бүгін біз Мистер Хоп Плейхаус екі ойнайтын боламыз. Бірді ойнамай жатып, екі ойнаймыз. Күшті, мәссаған, мына жерде уже бөлмелер көрініп бастады ғой, мәссаған. Не көріп тұрсыздар ма, міне, осындай. Мына жақта новая игра, конечно. Да, уровень сенімдіміз. Мен орысша дұрыс білмеймін, сондықтан мән бермеңдер. Abandoned, just as I was. Түсінбедім. Достар, хейтер жоқ мында. Хейтер кетіп қалған болатын. Так. Так, все, біз бүйтіп жүгіре алады екенбіз. Вау, қызық екенбіз, иә, әйтеуір ол емеспіз, соған да шүкір. Так, көп. Мына жерге барып, былай, ой, солай істеп бүйтсем, білмей ақ қойыңдар. Так, былай жүр, бұл бөлмеде ештеңе жоқ. Так, мына жерде бір бөлме бола шығар, да, вроде. Бөлме бар болсыншы, так. Бір бөлме жоқ, қызық болды. Так. Бұл не? Вот. Қаш, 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 қаш. Ой, бля, ой, бля, ой, бля, ой, бля. Жеңіліп қалдым. Хейтер, ана жаққа бар, мен видео түсіріп жатырмын. Esther, we are trying to sleep. Біз ұйықтап жатырмық дейді. Жақсы, біз кешіріңдер, қайтадан ойнаймыз ба? А, жоқ, қайта ойнамаймыз. Мына жер бір типа жетінші You үйді. woke us all up again. Did you have a bad dream again, Esther? It's not just a bad dream, Isaac. Жаңа It's the same Исак dream, дейді. over Бұл and шәңді over again. болма, сондай бірдеңе деп ойлап жатыр. Maybe it means something. Ол нені, бұл Maybe нені it білдіреді means дейді. you're going crazy. I am not crazy, Molly. Here you are, kids. Well, More no, things for you to make a mess with. New toys. О, новый ойыншықтар. Так. О, Мистер Хоп. Мистер Хоп өз басқа ойыншық болса болмады. I've Оны seen бір this жерде көрген before. сияқтымын дейді. These are quite Ол creepy өте looking. күшті No, they're дейді. not. Ол өте They're сүйкімді екен дейді. adorable. Оның атын I'm Мистер going деп to call қоямын. mine Miss Мынау Bow. Мистер I'll Stripes call деп mine қоямын дейді. Mr. Меніңше Stripes. Эстер. What are you going to call yours, Esther? Мистер Mr. Хоп. Hop. Ойын басталды. Мистер Хоптың ойнайтын үйі екі. Бір бар ма, не? Мен бір ойнап алыппын ғой. Такс. Мына қызық, қызық екен мына ойын. Вроде бы. Ой, реклама. Керек емес маған реклама. Так, прятки дейді. Не ол прятки дейді? Загрузка бойынша загрузка жүріп жатыр. Так, не істеу керек? Так, бізге Молли и Исак табу керек. Исак, қайдасың? Қайда екен анау? Олар қайда, олар қайда, олар қайда? Esther! Down here! Әй, Эстер мында келді дейді. Айқайып кетпесін, мен шошып кеттім ғой мен. Адам зәресін алып, так. Мында естілді де, мына жақта естілді, мына жақта естілді, вроде бы. О, хай. Oh, finally. О, ну, Do you want to play наконец-то hide and дейді. seek with us? That wouldn't Не be fair. ойнаймыз ма? You can see Esther's big head from anywhere. You are Эстер so ойнайды. funny, Эстер Molly. сондай ма? Don't forget beautiful and clever. You go count by the lift. We will hide in the library. Іздейді бізге. Қаққа іздеймін мен. О, дай, дай сендер бір екі десең ойнап айтамын. Қаяқтан барсаң. А, так, бізге қазір табу керек мыналарды. Three, two, one. Coming! Ready or not? Mr. Hop, you wait here. Мистер Хопты осында қойып кеттік. Все, түсіндім. Так, бізге ана ойнаймыз ба, не? А, мен тупой деп ойладыңдар ма? Ана ойны алып кетпейсіңдер ме хотя бы ойыншықтарыңды? Ку-ку. Oh, not fair! Әділ емес дейді. Саған. Вот қайда әділ ойнаймыз біздер дейтін, қолық деген жоқ, өздері ғой дұрыс жерде толмаған. Оларша Roblox ойнамайсыңдар ма? Так, тез тез. Мына жер барайық. Әйтеуір дегенде хейтерлер кетті. О, Молли, сен тауып алдың. As usual, I was the best at hiding. I hiding spots. It's not fun playing with a cheat. A cheat? You two are lucky I am even playing with you right Айқайламаңдар, now. е. Can we please keep the noise down? Don't you know this is a library? Yes, Miss Beverly. Айттым ғой Awful айқайламаңдар деп. children. Қандай It's балалар not деймін. like anybody else is in here. We can go somewhere else. I'll go get Mr. Hop. Кетейік деп жатыр мына жерден. Бізге мистер Хоп табу керек. Кішкене мына жақта не қазақ тілі жоқ қой. Мистер Хопты көрдім, мистер Хопты көрдім, мистер Хоп мына жерде тұрды. Қап-қара болып кім көрді? Е, сен қалай түсіп кеттің? Oopsie, I must have left you too close to the edge. Қалай түсіп кеттің сен, е? Сен дұрыстап қуып кеткен жоқпын ба шетіне? Жақсы, түсіндім. Загрузка жүріп жатыр. Ооо, загрузка. И, конечно, реклама. Реклама болмаса қалай енді? Болды. Охота дейді. О, охотаға шығамыз. Екінші бөлім дейді. Окей, түсіндік. Тыныш тұршы, видео түсіріп жатыр. Мистер Хоп. Енді не? Ей, өзі келеді. Бармай ақ қой, өзі келеді ол. Есік ашық тұр. Осылайша қызық ойыншықтардың аттарына еріп таңертең келеді ғой ол өзі. Так, мына ойыншықтар баспау керек. Бірінші бөлімнен көрдім ғой бе. Ойыншықтар басса не болады? А, өліп қаламын да. Өліп қаламын, иә, түсіндім. Өліп қалады екенбіз. Соны түсіндім. Ой, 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 ой. Так. Не болды ұрсын? Мына веб-камера бар еще. Мына веб-камера мына қойып қояйын. Так, веб-камера бар ма не? Мынаны бүйтіп қояйық. Камера бар ғой. Болды, веб-камераң керек емес. Веб-камерамен отырдық та жаңа. Келесі видеода веб-камерамен отырамын. Просто түсіреміз бе? Есіңе тіке қаяқтан алады? Тышқан ба, не біле шошып кеттім ғой, ё-моё. Тұқ деп енді, ё-моё. Шоши бердік қой біздер дейтін. Қаяқтан басам бастан, ау. Ойбай. Мен жүгіріп жүремін да. Кетші, христианбысың ба, не білесің өзі? Көрмей қалғанда прикиньте. Қалайық. Ешкім жоқ. Менің ойымша біз дыбыстар шығарамыз, соған келетін сияқты олар ше. Не дейді? Найдите мистер Хоп дейді. Төңкеріп тұрса да оқимыз ғой. Жүгірме, жүгірме соңға, жүгірме. Жүгірмесең де норм негізі. Мына реквизит қойып отыр, мен білмеймін. Шошып кеттім ғой. Еміне шоши бердік қой. Қалай ойнаймын сонда, қаяққа барамын? Қаяққа барамын түсінбедім. Қаяққа барамын мен? Қораларын тұрғысы ма сонда? Ой, деймін, мына шоши бердім ғой, мен шоши бердім ғой, мен шоши бердім ғой деймін. Так. Ойын біткенше бірде мистер Хопты аяқтамаймыз, иә? Ё-моё, мистер Хоп, қайдасың? Тым құрыса, мистер Хоп сені табайыншы. Так. Мистер Хоп қайдасың? Қайсың? Осы ойында осындай бір тесіктер болады да. Нақты тығылып қалды. Тығылып қалды. Қасық кит аж. Кимеймін. Кимесе қойсын, мен әйтеуір бір жүгіремін. Кір. Кірсе. Кит бір. Так, Майнхал дейді. Майнхал деген өзі қай жер өзі? Among Us естідім, сол Майнхал деген. Так, или Мейнхал. Кітапхана, так, мен өзі бүкіл жерді аралап көрмеппін. Мына жерде шкаф бар. Сашып жоқ. Мына жақта адам жоқ сияқты. Музыка шығып жатыр ма? Нормально ойнап жатырмын. Ешкім жоқ туалетте. Өліп қалсам ойнамаймын қайтадан. Так. Қайда екен мистер Хоп? Мистер Хоп қайда? Мистер Хоп қайдасың? Сені іздеп жүретін уақытым жоқ қой. Ақша. Все болды. Так, все болды. Мен бағана жүгіріп жүргенде өліп қаламын да, былай асықпай жүрсем тірі қаламын да, түсінгенім бойынша. Такс. Мынау үстінде ешкім жоқ. Мистер Хоп қайдасың? Ой, үшінші этаж үлкен екен, шынымды айтайын. Тығыл, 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 тығыл. Алдынан шыққан емес. Қалды иә көруге. Иә. Жүгірмегеніме жақсы болды. Мынау бойлармен жыртылған деп отыр, абай ойламайсыңдар ма? Қойын. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Найдите, не дейді, мына төңкеріп оқисың ба, қалай оқисың? Найди бірдеңе. Мына жақта туалеттен көп нәрсе жоқ қой, өзі. Ақша. Ақша не үшін керек? Мистер Хоп сатып аламыз ба? Біліп тұрмыз ғой енді мистер Хоп тауып жүр. Мистер Хопты іздегенше Болды ма, бітті ма? Наконец-то біттің ба? Так. А, мистер Хоп қайтадан орнына келмей ма? Ладно, келмесе қойсын. Так, түсінбедім. Келатыр, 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 келатыр. Болды, ол мында келмейді точно. Шыққан жүр. Сонда мен не істеуім керек? Ей, қол құрсын. Қалай еді сонда, түсінбедім мынаны, бәлені. Не тупой болып жүрміз біздер дейтін. Так, охота дейді, не өттік сонда, наверное, охота, ойбай, әлі біршама жерлерді өту керек екен ғой. Сонда мынаның бәрін қалай ойнайды, ютубтан қарайтын сияқтымын. Жақсы, онда сіздермен бірге болған Ники, сіздермен бірге болған, ойбай, короче, сау болыңдар.